Сырым ауданының 65 тұрғыны қайтарымсыз грантқа ие болды. Мемлекеттен бөлінген қаржы ауылдағы ағайынның кәсіп көкжиегін кеңейтуге мүмкіндік береді. Әсіресе биыл аудан орталығының іргесіндегі Өлеңті ауылының азаматтары ерекше белсенділік танытып, бірнеше бизнес бастамалар көтерді. 9 жолдың торабында орналасқан Сырым ауданында бизнесті дамытуға мүмкіндік мол. Әсіресе мұнда жол сервисін қолға алған кәсіпкерлер көп. Соның бірі Аслан Жауырбеков. Мемлекеттік грант қаржысын көптен бергі жоспарын жүзеге асыруға жұмсап, май алмастыру стансасын ашты. Күніне пока енді 5-6 машина, алдағы уақытта Алла қаласа сол тағы да көбейтеміз деген сондай жақсы-жақсы жұмыстармен айналысамыз деген ойымыз бар. Осылай мемлекеттің қолдау көрсетіп отқанына осындай біз сияқты жұмыссыздарға көмектесіп осындай грант беріп жатырғандарына, қомақты ақша беріп жатырғандарына көп-көп рахмет, алғысымыз шексіз. Көп балалы ана Мөлдір Қуанышқалиева да мемлекеттік қолдауға жүгінген жанның бірі. Грант алып үйден шағын салон ашты. Бүгінде құрақ көрпе, төргелетін тұмарларды тігеді. Бесікті безендіріп балаларға жұмсақ ойыншықтар жасайды. Қазіргі таңда жұмысымды бастадым. Сұраныстар өте көп. Балаларға әсіресе көрпе көпшіктер, доптар. Ал Нұрдана Өмірзақова қайтарымсыз грант арқылы кәсібін жаңғыртты. Бұрыннан дәмханасы бар Іскержан қазір қосымша қызметтер ұсынып, ауылдастарының алғысына бөленіп отыр. Мемлекеттік қолдау бизнесінің белсенділігін арттыруға себепші болды, дейді кәсіпкер. Қайтарылмайтын грант алып, өзім фастфуд өнімдерін шығарамын. Және де өзімнің керек жабдықтарымды, пеш, холодильник және де тағы басқа заттарды алып отқан жайым бар. Сырым ауданының ауруханасының қасында кішігірім дәмханам бар. Биыл аудан бойынша 65 адам қайтарымсыз грантқа ие болды. Олардың арасында жастар, көпбалалы және табысы аз отбасылар, еңбек етуге қабілетті мүгедектер, сондай-ақ қандастар да бар. Рауан Дәли, Дәурен Қажиахметов, Армат Рахметжанов, Ақжайық телеарнасы.